Selam dostlar, bizden. Oy, ve şu lokat YouTube kanalına hoş geldinizler. Bizde yeni video. Bizde bizde konakta Aray degen Jasmin'in klasdaşı. Jene de bizden köşümüzde. Jasmin, sen patuşkan mı? Ya, ben patuşkan. Bizden birge batutka geldi. Kas slime olamız. Dostlar, bu yerde bizde oyun bolat hazır. Ya tıkılmaşak, men karıcı 30 aydın sanayım degençe sender tıkılıp kandır bakma. 40 aydın. Bakma, gülü sende tıkılasın mı? Ya. 40 aydın sanayım mı? Ya. 40 aydın. Sender tıkılıp kandır, ülkeyim batutta men senderde izleyitin bolam. Dostlar, kim son kışıgat, sol otat karıcı. Kim birinci tabulat, onlar otulat. Al, sender kete verinler, men sanayım 30 aydın, davay. 5 minutes later. 36, 37, 38, 39, 40. Al dostlar, ben izdeyim. Kağıt tıkılıp kaldı eken köreyik al. Oyuncuktarın arasına tıkılmaydı çar. Yani nakta hiçkim yok. Aydın içinde şey. Kağıt tıkılgan eken ha? Nakta da yok. Hoşuna üyde yok. Kağıt gitti eken dostlar. Hazır izleyiniz. Ne yesek aşılmaydı. Yoo, bayar cokul gittin, tırıl kaptı. Nekta şey. Nekta cok. Ha, türmedi, türmenin içinde şey. Türmenin içinde de cok. Nekta da şey. Cok. Artında. Cok musur egen. Yoo, kaka tırıl kaldı o. Kızı koltur ee. Nekta. Bu yer boyanatın gereken yok be. Ben bileyim olar da janakta sen balitsa. Yakta da yok. Anı içine, onun içinde emes be? Cevap yakta da yok. Esik aşılama. Aşılmaydı. Yok. Yok. Yok mu? Kağıt kıp kalan? Hey! Gülü! Tüsübe kalın. Arslan da ikiyorum, tıklamaya kaldınlar mı? Yok, ana şimdi tıklıp durgamızda. Ama görmeye kaldın mı? Hoş, şimdi ben ana şu kızı izleyeyim mi? Senler birinci şıkkıtınlar atıldınlar, şimdi ben Jasmin'di, Aray'dı, Tamiris izleyeyim. Kaktayken onlar. Ha, onlar kaktayken. Nalar, narasını tıklıp kalmağın bekene. Yok. Hazır na gazonga çıkıp göreyim. Ne yaptı da dalağa çıkıp gitmeyin bu? Şiyem, ben de bir tırıl kalsınlar. Test alıp koydun mu? Ne yapayım, şiyem, bir şey getirdin mi? Tabii kosma, biz de bir getirdin. Kosma, biz de ay verdi. Yendi kim izleyip, mama izleyesin mi? Biz tıklamız mı? Ya, yendi mama izleyip, biz tıklamız mı? Şu barlığımız her yüzüge tıklayık da Jasmin. Bakma. Davay. Şimdi Gülü izleyecek, Gülü'ye kaydık. Gülü yendi sen izleyicin taptın ben. Ben izleyeyim ben yendi. Biz tıklamız. Biz Arslan ülkemizde zor yüzüge tıklamız. Bak, kaşka demeren Arslan'ın tıklılık kıyım. Bu oyunu versin, biz tıklamaşak oyunu verik. Kettik şir sen basın, sen sanaysın 40'a deyin. Al yendi menin oçeritim izleyitin. Kazır üşeun üşşağa tığılındar mağıl. Senderde uzak izleyin. Kızık bolsun. Yine Arslan çökpen tığılın öte kıyın. Bu kaşkı de veret. Al 40 ba ne? 30 emes ha? Mağıl 40'a den sanayım. Davay al kettik. Al 1, 2, 3. Al dostlar sana batır biz tığılamız. Kameris kiyeti tığılığın. Kağa tığılamız. Kaj var kızık. Kameris küsü жерге тауып алды. Біз қазір тұрамыз. Түрменің ішіне тұрамыз, е? Полицияның ішіне. Біз ішіне тұрамыз. Арстан неге кіргізіп қоям түрмеге? Давай, Арстан ойна. Бізді таппайтын жер деп ойлаймын осы жерде енді. Арстан шығып кете береді. Мақта бір бала жүр бізді қарап. Jasmin'dir kaka tıkıldı ki. Ama kameriz. Ama kameriz. Jasmin ver birge tıkıldı tıkı. Ne yakın atsın lan.
Hangileri gele turgan? Kaçtan git para otur. Tamir ismini arslan geldi. Aman arslan tapayınca mı hoşçakas koyarız. Tamir ismini tıklasın mı? Ne kadar kırma. Çok arşağına girsin arşağına. Ne yana girsin ne yaktın? Ne yaktan girsin? Jasmin dur hoşum. Sen katı kaldı. Aşağı otur. Bizi tapayınca diye tamam. 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Al, ben kettim izdeuge. Al, izdeyimiz birinci очередь. Мына жақта магазин бар, ояқа тығылмау керек олар. Так, мына жақта тағы игрушкалардың аттарына тығылуы мүмкін. Көре салайық, play. Так, мына бір домик. Надеюсь, бұл домиктің ішінде бар деп ойласам, жоқ екен. Так, енді көрейік. Мына жақта қандай есік бар? Апасына дейді. Апасына ашып көрмей ақ қояйық, бұяқта кітап алмаған шығар. Так. Тауып алдың, достар. Қан арсан. Айттым ғой, ол қашып кете береді ол. Арсан жоқымды тауып алдым ғой мен. Жаным ол ойнап отыр ғой, арсан жоқ. Нақта балдармен. Достар тауып алыпты, күшті-күшті. Солармен ойнап отыр арсан жоқ. Ал енді мен Тамикош пен Жасмин арайлымдарды іздеймін. Бірінші шығып қойдым мен. Ерева бірінші ұтылып қалды. Лагус тауып. Айтып отыр. Ал іздеп көрейік қайға тығылыпты Жасминдер мына жақта дейді. Кәдім жоқ қой. Қайықта жоқ қой. Мына жақта, мына жақта дейді. Қазір іздеп көрейік. Тами маған айтып отыр қайықта екен. Қазір. Жаңа осы жерде тығылған. Ей, жоқ. Жаңа осы жерде тығылған еді негізі. Ало, батуттардың ішінде бар ма? Шариктердің арасында тығылып жатқан жоқ па? Жоқ, ол жақта да жоқ. Тами айтып отыр маған. Кән, Тами қош, жүгір, жүгір, жүгір. Қайықта олар, кәні. Кәні, қайықта. Кәні. Ой, жәш. Тами, ну айтуға болмайды, бірақ. Жасмин. Давай, мақұл. Жасмин, мен көзім жұмып тұрам, сен басқа жаққа тығыл, мақұл. Йон, ренжіп қалдым. Ал, көзім жұмам. 1, 2, 3, 4. 5 minutes later. 30, 31, 32, 33, 34, 35. Тами. Тами, сен айтпа, мақұл, енді Жасмин қайықта жатқан. Арайка қайықта екен. Әлі арайканты таппадым. Арайка қайықта екен. Өте интересно. Арсен жоқ қайықта. Арайка қайықта екен. Арайка. Арайлым. Арайлым қайықта екен. Нан төбесінде емес па? Арайлым қайықта екен. Так, арайлым. Өте қиын жерге тығылған ау деймін арайка. Мен таппай жүрмін ғой кәдімгідей. Мына полицейскийдің ішін көрейінші. Пустой. Пустой. Ешкім жоқ. Білмеймін арайкаға ақта. Арайка. Бұл жақтарда жоқ па? Біз неміз ә? Арайка қайықты екен арайка. Бұл салонда да жоқ арайка. Арайлым. Кана докторскийді көрейік. Бияқта да жоқ. Так, ол жұрдандай жерде тұрған жоқ па? Жоқ. Қақты арай екен, арай, арай екен, арай. Арай таппай отыр қой қыздар. Арай жоқ бұл жерде де. Арай тауалық, арай. Сен күштіп жерге тығылғансың ғой, арайка, сен таппай әрең таптым ғой мен. Я, енді Жасминді табу керек. Жасмин қай жерге тығылды екен?
Ya cana kursiyim. Tapatın. Soğuy. Soğuk jasmin kalı jasmin tak. Ben onu ayıttır otur. Jasmin kayıtta. Kayıtta jasmin. Kayıtta deyken jasmin. Jasmin kayıtta deyken. Bu jürde yok jasmin. Bu jürde yok jasmin. Yok ol jürge kayıttadan tıkılmadı o. Yok. Yok jasmin kayıtta. Ол жолы өте қиын жерге тығылыпты Жасмин, я? Қауымы қиын болып тұр он. Көмектесші маған арай, Жасмин таппай атырмын мен. Жасмин қаяқта өз? Ояқты көріп келдің, жоқ. Жаңа, мына жерді дұрыстап тексермедік па? Дұрыстап тексердім мен. Қай жерден кіреді бұның? Айтты ғой, жоқ бұл жерде. Ақамолчик болып атыр. Ой, жаш! Қызым, тауып алдым Жасминді, достар. Бірақ ең соңғы болып шыққаны үшін Жасмин ұтты деп ойлайсыздар ма? Кім ұтты деп ойлайсыздар, достар? Өте күшті жерге тыққансың ғой, жаш! Я, молодец! Достар, бұл ойын өте қызықты болды деп ойлаймын. Сіздерге де ұнаса, обязательно лайк басып, коммент жазыңыздар. Ал достар, біздің тықылмашақ ойынымыз аяқталды. Сіздерге қатты ұнады деген ойдамын, достар. Өте қызықты болды. Лайк, коммент басып отырыңыздар. Және де подписаться етуді ұмытпаңыздар, достар. Сіздерге ұнаса, келесіде қандай тағы да осындай челлендж түсірейік па? Комментке жазып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған көп жасарлар отбасы. Сау болыңыздар. Пока.